رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر من ده بلم زين شلر قال جاد يا رزق سما مستر ما بقول الله قال أمين قسيت القرآن كريم دخو وخدون سيكن شتر درس كي قلت يعني قسيت القرآن كريم ده يدون يدون دخو شتر درس كي قلت سيكن شتر درس كي قلت الله قال أمين қандай да сұрақтарыңыз болса комментарияға жазыңыздар. Ең бірінші ниеттеріңіз жаңартылсын. Иннамал абаду биннияти пайғамбарым. Ниеттеріңіз осы Құранды үйреніп және басқаларға үйретсеңіздер нұр үстінде нұр болар еді. Себебі пайғамбарымыздың тағы да бір хадисі бар. Хойрукум ман тааллама аль-Қуръана ва аллямаху лити. Сендердің ең жақсыларың, ең абзалдарың, ең жақсыларың, ең жақсыдан кейін жақсы жоқ. Ең жақсыларын Құранды үйреніп және басқаларға үйреткендер, бұл Құран тек арабшадан емес, қазақша мағынасында үйренсеңіздер және оған амал етсеңіздер, нұр үстіне нұр болады. Онда бисмилла деп сабақты бастайық. Бүгінгі жалпы өтетін тақырыбымыз Қамария және Шәмсия әріптері. Қамария дегеніміз не? Қамария деген сөздің мағынасы жалпы ай әріптері дейді. Шәмсия дегеніміз күн әріптері дейді. Жалпы араб тілінде 28 әріп бар. Сол 28 әріпті екіге бөледі. 14 әріпі 14 әріпі қамари әріпі, 14 әріпі шәмси әріпі. Бұл жалпы қандай ережеге келеді деген сөз. Бұл жерде мында жалпы екі әріп бар. Әліф, әліф және ләм деген. Осы әліф ләм деген әріптен кейін, әліф ләм әріпінен кейін, әліф ләм әріпінен кейін осы 14 әріп келетін болса, мысалы, әліф ләмден кейін қамари әріптен 14 келетін болса, онда ереже былай. Әліф ләм Ләм анық оқылады. Анық оқылады. Оқылады. 14 әріп. Мысал, әл, ә, әл, бә мынаға қойды мысал. Әл, айн, әл, ә, әл, қа, әл, қа, әл, қа, әл, қа, әл, жи, жи, мына, қа, қа, мына, әл, жә, әл, мә, әл, кә, әл, қа, әл, фә, Әл, вә, әл, ә, әл, ә. Яғни әліф осы 14 әріптерден кез келген 14 әріптің біреуіне келетін болса, әліф ләмнен кейін осы әріптен 14 әріптің кез келген біреу келетін болса, онда әліф анық оқыла деген. Егер әліф ләм әріпінен кейін осы шәмси әріптерінің, мына 14 шәмси әріптерінің кез келген біреу келетін болса, ләм оқылмайды. Оқыл майды әліф осы шәмси әріптеріне ауысып кетеді. Мысалы, әл, мына ең мысал келтіресіз. Әл тә болу керек еді. Ә, әт тә болады. Яғни т екеу болып кетеді. Әт л оқылмайтына. Л оқылмайды да, әт тә. Яғни мына шәдде қойылады үстіне. Әссә, әддә, әл, әд, әззә, әррә, Әрро, әззә, шәддә қойылды. Шәддә дегеніміз, сол әріп екі рет оқылу керек еді. Әш, әссә, ән, әшшә, әссо, әддо, әтто, әзо. Мысал ретінде жақсы ма? Мысал ретінде. Әллә, әннә. Енді арасында мысалды оқып көрейік, баршамыз бірге. Енді қараңыздар, мына жерден былай қарай қамари әріптері мысалы, былай қарай. Мына қамари әріп деген мына жақ бізде шәмси әріп. Енді қараңыздар, әліф ләм қ дегеніміз қамари әріп еді. Қамари әріпі төрт шығып қой. Қамари әріпі әл құр әну. Яғни қ аны оқылып отыр. Енді мына жерде мысал келтірейік. Әліф ләм деген мына әліф ләм, әліф ләм деген ро әріпі келді. Ро деген мына қоршап қой. Сол кезде л оқылмайды. Ар-рахмани. Түсіндіңіздер ме? Әл құр әну л аны оқылып отыр мына жерде қамарияда шәмсияда әр шәмсия әріптерінде шәмсия әр деп иә р екі рет әр рохмәни енді келесі әл фәсиқина л аны оқылып отыр ф дегеніміз бізде мына тағы да қамари әріпіне жатады әл қой бу мына қойын бізде тағы да қамари әріпіне әл қой бу әл әрду әл мына л лдан кейін әліф әліф бізде не қамари әріп болып табылады әл әл әрду әл хамду
خ بزدي قمارية عربة الكافرين كف بزدي قمارية عربة تغدى الكافرين الكتاب تغدى كف الجاهلين جيم جيم بزدي قمارية عربة تغدى سويت ما الجاهلين هل ما جدي كوري بزدي ما شمس عربة الروح الرحيم ر ل ر غنول الرحيم أس س بزدي س سين نا بزدي شمس السلام س ل وخمي س غنول كده بود مينن نجدي ألف لام كي بتر وده السوز مرتسن ده مينن ناسي يا ن بزدي نجدي تر شمس عربتن مينن ناسي түсіндіңіздер ма менен л мына л бізде н ға айналып кетіп отыр мына тағы да ро ар расулю р бізде шәмси әріптеріне жатады келесі әс сироту мына сот мына қараңыздар сот бізде қандай әріп екен шәмси әріп екен әс сироту шин келесі әш шайтону мына сөз әш шайтону енді н мына жерде қараңыз әннәсу ән әлиф ләм ләмнен кейін нун деген әріп келді мына нун деген әріп әннәсу түсіндіңіздер ма енді сіздерге үйге тапсырма құран кәрімді аластыр дәреттеріңізді алып алып құран кәрімнің ішінен 33 мысал тауып жазасыздар қамарияға 33 мысал 33 мысал мысал шәмсияның мысалдары құран кәрімнің ішінен кез келген жерінен ішінен тауып не жазып шығу қажет болады қадірменді біліміз үшін міндетті түрде тапсырманы орындаңыздар орындап біткен соң комментарийға жазыңыздар иә таптым 33 мысалды деп одан кейін осы жаңағы әліппенің электронды нұсқасы керек болатын болса маған жазыңыздар 747 658 34 32 деген номерге жазсаңыздар неге ватсаптарыңызға электронды нұсқасын жіберіп беремін жақсы ма сосын комментарийға комментарий жазыңыздар лайк басыңыздар туған туыстарыңызға жаңағы басқа бір топтарға енді құран кәрім үйренемін деп жүргендерге жіберіп қойсаңыздар өте пайдалы болады деген ойдамын ал онда келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар ассалаумағалейкум уарахматуллахи уабаракатуху